Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Я армысыздар ағайындар. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 30 маусым 2019 жыл, біздің сұхбатымыз бастайды деп отырмыз. Сұхбатымыздың басталудың алдында аға мен бір мысал келтіріп кеткім келіп отыр. Өткен сол төңіректе біздің әңгімеміз болсын. Мен бала кезім жайлаудамыз далада. Әкеме жылқы сатып алуға Қызылжар деген ауылдан бір ақсақал келді. Үлкен. Енді сақалы мынандай, жаңағы деген басында бөркі, бес уақыт намаз оқиды. Енді оны біздер телевизордан көріп, кино көреміз ғой біздер, баламыз. Ондайды бандит дейтінбіз. Мына бандит шал қайдан келді деп мен айналасында жүрмін жүгіріп. Өткені мен сол 10 жастардың ар жақ бер жағы шығармын жасым. 10 жастан шыққан шығармын енді деген. Жаңа «Как закалялась сталь» деген кітап болды ғой. Павел Корчагин деген красноармейстер, олар деген қойбағы жүріп оқып сағамыз бәрін. Павел Корчагин деген бізге деген үлкен тұлға бір, піріміз. Жаңағы деген красноармейстер деген, олар деген бізге деген бір тұлға. Соларға біз жаңағы еліктейміз. Солардық дұрыс деп санаймыз. Өткен кино да, жаңағы идеология да сондай болды ғой. Шетіп отырғанда шайдың үстінде жаңағы ақсақал би дейді. Мен әкеме Ақбай дейді. Осы түнеректе дейді, мен бір үш красноармейсті өлтіріп көміп кеттім дейді. Мен ана жерде тыңдап отырмын. Аузым ашып, мынау нағыл деп отыр дейді. Мен осы үш красноармейсті өлтіріп осы түнеректе көміп кеткенім бар дейді. Мен деген ана жерде енді отыра алмай отырмын, далаға шығып кеттім, бүйтем, кірем шығам, жаңағы кісі ақсақал жаңағы жылқыны сатып алды кетті. Содан кейін мен әкеме әңгіме айттым ғой. Неге сіз деген бандитпен әңгімелесесіз, неге сіздер сауда жасайсыз бандитпен деген сияқты. Сосын әкем тұрып айтты, балам дейді, ол бандит емес дейді, ол қаһарман дейді. Сен өсесің, сосын дейсің, жинайсың, сосын барып түсінесің дейді. Аға, ол уақытта түсінікті болды. Енді деген айналып келгенде расында ол деген қаһарман екен. Сосын түсініп жатырмын жаңағына. Өйткені басқа ділдің, басқа елдің адамы келіп жаңағы аймақты басуға келді. Дінімізді, ділімізді бүлдіреміз деп келді. Соларды ол деген қарсы шығып өлтірді, көмді. Қарап тұрсаң ол бандит емес, ол деген қаһарман. Ал қазіргі жағдайда аға, біздер кіммен кім күресейін деп жатырмыз? Бір бірімізді жау болып жүр. Осы төңіректе әңгімеміз болсын аға. Енді былай да біз құндылық қой болдық. Иә, біз мысалы өзіміздің өткен тарихымызды, жалғыз өзінің ата бабаларымыз емес, біз жалпы осы өзінің қоғамның, қазақ халқының өткен тарихын соған дұрыс баға бере алмасақ, біз мына болашағымыз түгі бүгінгі күніміздің өзіндегі жағдайды түсіне алмаймыз. Біз қазір сондайға жеттік. Біздің тарихымызға дұрыс баға берілді ме? Өзің ойлап көрші енді. Шыңғысханды кеше маңғыл деп, кешеге дейін, әлі кезге дейін осы боқтап отқандар бар қанішер деп. Отырар қаласында қаншама құндылықтары сақтап қалған Шыңғысхан бабамызды, соның қаншама отырар кітапханасы сақтап отыр әлемге. Бұл Құдайдың хикметтігімен түсініп жатқан бірде бір ақын, жазушы, я философ мен осы уақытқа дейін көре алмадым. Осы уақытқа дейін мінекей кеше ғана осы халқымыздың қан төгіп қорғаған осы жерімізді, осы біздің қазір осындай бейбіт өмір сүруімізге ең басты үлес қосқан, ең басты соған қызмет қылған, Алла жолында соғысқан біздің осы батыр бабаларымыз ғой. Осы Қабанбай батырдың да зиратын кешеге дейін табылмай келді. Неге? Ол деген сөз, ол біз солардың дәрежесіне, деңгейіне көтере алмадық. Яғни солар тұрғысында біз ойлана алмадық. Солар тұрғысында біз өмірді бағалай алмадық. Мынау Қытайдағы осы қызыл әскерлерменен империяменен соғысты мінекей, соның ықпалы болды ғой. Сөйтіп Оспан батырды тұтқындалып ұсталып бара жатқан кезде туысқандарын айтқан екен де, менің соңымнан кек қуып қудаламаңдар деген де, бұл маған Құдайдың жазған екен деп сол уақытта түсінген екен де. Бірақ біз енді осыны терең түсіну, біз мынау ол жастарға, мынау тұрған осы ақыл толмаған, қырыққа толмаған емес деп, мынау жалпы үлкендердің өзіне де берілмеген. Бұл жерде не боласың? Қазақта мынау ауылдың ақсақалдары осыны басып отыратын, яғни мынау қазаққа өз жөншіл деп атайтын белгілі бір қоғам қалыптасу керек та. Олар жазушылар, олар ақындар, олар философтар, олардың әңгімесіменен жалпы мына ел билікте, жалпы мына қоғамда келіспеушілік болу, ол табиғи заңдылық. Себебі неге? Олардың
ойлау қабілеті әлде қайда қалықтан бек тұр керек та. Олар болашақпен ойланады. Сонан кейін өткеннен кейін бұлар бекер айтпаған екен ғой деп. Осындай қазақта ойшылдар болды ғой. Абай атамыз кезінде кім түсінді? Абай жалғыз қалды да. Соны айтып кетті. Шәкәрім атамыз тау кезіп кетті. Кім түсінді? Ешкім түсінген жоқ. Қаншама әулі әмбиелеріміз осындай жағдайда жалғыздан жалғыз өмір сүрді. Бірақ олар өткеннен кейін қарап, солардың ойлап, солардың қылған амалдары біздерге рухани азық болып, осындай қазақ болуымызға үлес қосты. Біздің сол кездердегі Қызыл империяға керемет осы көмектесіп, я болмаса басқа олардан емес, біз қазір рухани азықты Құдайды таныған, Құдайдың құлдарынан ғана аламыз да. Қанша мейлі Мұхаммед пайғамбар зұлымды болды, ол былай деп әлем жамандап осындай кіріп жатқанмен де айналып келгенде Құраннан нәр алуға енді әлем аяқ басты. Құраннан нәр алып жатыр да. Солардың бәрі айналып келгенде біз осындай жаңалық аштық, осы керемет дегеннің өзінде Құраннан табылған кезде шалқасын сұрады. Неге? Яғни ол Құранда дәнегі тұр ғой ол. Яғни ол сенің ашқан жаңалықтың бәрі сен Құраннан тарап отыр деген белгі ғой сол енді. Алланың соның белгісі ғой. Сен қандай нәрсені аша бер, айналып келгенде сен Құранға кеп тірелдің бе? Яғни сен Құраннан құрықтенсің. Сен мейлі қандай осындай керемет бола бер, империя бол, басқа бола бер, айналып келгенде сен өлерде сені міндет түрде ақ жуынды киіндіреді жалаңаш жүрсең. Мейлі сені киіндіріп, жуындырып, бәрі Құран оқылады да. Құран оқылмай келе ме? Сондықтан осының бәрі бұл. Иә, мейлі кім болсын осы енді әлем соған келе жатыр ғой енді. Әлем осыған қадам басып жатыр. Бұндай жағдайда бізге қазір не жетіспейді? Бізге бірінші барлық нәрсені ойлану үшін оның басында не тұру керек? Ұят, ұждан, ынсап, ар деген тұру керек. Кімде ұят, ынсап, ар, ұждан болса, онда дұрыс ақыл болған таза ақыл. Біз ақылды туралы қазір мүлде ұмытып кеттік та. Ақыл қандай екен? Ақыл, сол ақыл қандай екен? Енді қазір осы уақытта бізге ақыл айтып, бізге жол сілтеп отырғандардың бәрінде ақыл бар ма деген ой болып та. Ақыл бар ма дегенде біз ақылын қалай анықтаймыз? Ақыл деген ол Алланың берген дәні ғой, соны өсірілме. Ол қалай өсіреді? Оны тәліммен, тәрбиемен, атасын. Мысалы сол айтқан, мысалы Назарбаевта ұят бар ма? Ұят бар шығар өзің бір деген. Бірақ сол деңгейінде, өзің деңгейінде. Бірақ ар деген, мысалы ұлттық намыс деген бар ма? Ұлттық намыс болсын, елдік саясат болу керек та. Ол еліміз деген не? Бізде біз еркек қып жаратма, бізге сол әйелді жартымыз қылып, әйел халқын қыздарымызды ұздандық өз қарақиден түйіп, солар қорғау үшін жаратты бізде. Міне, біздің ұлттығымыз елдігімізге қызмет жасауымыз керек. Бізге керінше болып жатыр міне. Сол сияқты осындай қарай берсең, біздің қазір тарихымыздың әліге дейін бірде бір мұрты бұзылған жоқ. Біз қазақ кім екеніміз өзіміз тарихымыз білмейміз. Бірақ біз енді болашаққа біз керемет ұлт болуымыз керек. Өзімізді өзіміз танымай жүрген. Өзімізді. Енді мынандай ғана кішкентай қарапайым мысал беруге болады. Сен атомды білмесең, атомның құрылысын. Сен осында ол протонның, фотонның жағдайын сен түсінесің бе? Өзің ойлашы, ол атомның ішінде құрылысы ғой. Сол сияқты қазір мынау жан туралы өзінің жаны мұрны ұшына келіп жүргендер, енді ғана шығып кетейін деп жүргендер, жан туралы білмейді де, оның жеті жаны қандай екен, оның оған ғана қандай қуаттар болады екен, ол неменен жанды өсіреді екен, жанға не зиян екен білмейтін біздің ел басшыларымыз, ғалымдарымыз, осы саясаткер, партияшылар, осылардың бәрі қазақты ұлт қылуға, ділін өзгертуге, тілін өз қорғауға сондай қарар қабылдап жатыр. Өзің қарашы, атом білмеген адам протон туралы елге уағыз әңгіме айтып жүр да. Міне қазіргі біздің таң латын таңбамесін енді қарап отырсаң, қазіргі мынау ең мынау ақылды, керемет ақылды деп соны айтып жатқан ақылды ана партия, саясаткер бәрі солардың айтқанын жас бала құптап жүр да. Соны болатын көшеде жүрген әйелдер құптап жүр дұрыс деп. Міне осыған ақылды адам ойлайды да. Егер де қазіргі жағдайда менің айтқанымды осы Құдайың жеткізгенін сондайлар ғана көшедегі жалаңаштар құптап жүретін болса, мен онда бұнда халықтың алдына шығуды қоярымды, мынандай әңгімені қайтамын. Яғни менде қателік бар деген сөз. Керісінше олар ызаланып мынау деген алжыды деп болған сайын мен өзім дұрыс екеніме көңілім беки бастайды да.
Демек, дұрыс айтып атырмыз біз. Өйткені оларға түсініксіз болды ма? Сондықтан, егер де ауылыңның, ақсақалының сөзінің бәрі саған түсінікті болса, жас балаға, онда ол ақсақалдықтан кеткені. Сондықтан, мына үлкен менен жастың арасындағы мынау қарама-қайшылық бұл тарихтан басынан келе жатқан нәрсе ғой. Біз мысалы осын жоғалтып алдық та. Бізде қазір мына жігіттігін алмай үлкендік жоқ, мінекей жоқ. Енді осыдан кейін қазір енді қазір былай болады деп айту, бұғанып жоншылтудың өзі жөнсіздік та. Себебі неге? Бұл жерде бізге не керек? Бұл жерде бізге қазір халқымыздың бәрі мас. Абай атамыздың мақсұт деген әңгімесі сияқты. Патша менен уәзірдің өздері таза суды ішіп алды да, халық мынау жын суды ішіп алды да, бәрі мас көшеге шығып билеп, неше түрлі ойын сауықтың бәрін түр-түрін жасап, ай сендер мына қойыңдар, мынау деген ол болмайды дегесе, соған жоқ, бұны біз өлтіруіміз керек. Бұл қалайды? Бұлар алжы деп сарайды қоршап, қирата бастаған кезде патша айтыпты, ай мақсұт, сен оны таза су іш дедің, біз ақылды болдық, ақылды болғаны біз не таптық? Енді мұлар біз өлтіріп сайтын болды деген кезде, онда біз де солармен бірге жын су ішек дейді, ана. Суды ішіп алған екен, бұлардың есінен азырапты, мас бап шығып, халқың алдына билеп шыға келіпті, патшасымен өзірі. Ой, дұрыс, ха-ха-ха деп қол шапалақтап, сөйтсе, біздің патшамызбенен өзіріміз ақыл кіріпті, қой-қойық деп тарап кетіп, сонан сол елдің бәрі жоғалып кетті дегенде, сол абай атам осын жазып кетті ғой мінеге. Қазір осындай міне, қазір біз ел билікті бәріміз алып тастау керек, қирату керек деген осы мақсұттың әңгімесі орындалып жатыр да. Өйткені неге? Бұлардың бәрі ақылға қарсы болып жатыр қазір. Ақыл жүк көріп жатыр. Енді бұл мастықтан сен ақыл беріп халықты ешқашан да оята алмайсың. Бұл жерде не болып отырмын? Бұл жерде анықтап айтсам, бір жақсы деп кетеді. Қазір билікте мас, халықта мас. Бәрімізде маспыз. Енді бұған біз өткені, біз соның ішінде жүргеннен кейін солармен бірге біз өзімізде маспыз. Қазір жол таба алмаймыз. Біз қазір айтқанымыз істемейді. Бұл жерде не? Бұл жерде тек қана біз барлық жаратылыс мына Құдайға өлімге бағынамыз. Бұл жерде бәрімізге рухани өлім керек. Міне, адамда үш рет рухани өлім бар. Бұл рухани өлімнің бірінші сатысы қазақ халқына басталды қазір. Қазір қазақ халқы рухани мына өлімнің сатысынан өтіп жатыр. Яғни ол өлі мен тірінің арасында я тірі екенін білмейді, я өлі екенін білмейді, я ұйқыда жүргенін білмейді, я ойы екенін білмейді да, ол үйінде, отбасында неше түрлі қыспақтар түсіп жатыр да, арпалыс. Арпалыс болып жатыр, оның соңы енді арпалыс болған кезде адам көтеріледі. Бұны мен неден байқадым? Мен жиі айттым ғой, 7-8 жыл жындыханадан да осы көтерілгендерді алып, осы тәжірибеден өткіздім. Адам ақылын, олар нағыз мастар солар ғой. Мастар мысалы жындыханада ол ауру емес, олар мас. Ол ақылын жоғалтып алғандар да, есін ақылын жоғалтып алғандар. Сосын олар кәдімгі аузына келгенін айтады, білмейді. Осының ішінде білікші де бар, оның ішінде саясаткер бәрі де бар. Ол сенің болашағыңды айтып береді бірден. Олай қылу керек деп. Міне осыларды қалай тірілтуге болады деген менде осындай бір қазір қазақ халқында ғана осы бұл білім бар да. Міне біздің қазақтың ұлылығы әлем білмейтін білім бізде бар, бірақ оны соны меңгеретін әлі біз оған дайын емеспіз. Әлі ондай ер азаматтар да біздің әйелдеріміз оғандай шыға қойған жоқ. Сонда соның өзінің сатысы болады екен. Қанша жыл ауырса сонша жыл кейін қарай кетеді екен да. Міне қазақ халқы қазір қанша жыл біз ауырдық, енді сонша жыл біз сосын сауығудан өтеміз да. Міне, яғни оны қысқартқан, енді мысалы 11 жыл ауруды біз санаймыз. Бірінші жылда ауру қандай болды, не істеді? Ол айтады, ой көшеде жүретін өзіменен сөйлеп дейді. Бір ма? Екінші жыл қайында болса жұрттың мәшинелерін бәрін ашып кәдімгі мазасын алатын дейді да. Үшінші жыл қандай болды десең, үшінші жылы осып жұрттың бұна қорасын тінтіп сондай бір ұрлыққа бейім болды дейді. Төртінші жыл қалай болсың, мен анау көксе дейді, мынау пәленнеге өтеді деп қолына қару алып біреуді пышақтағысы келіп сосын аңдитынбыз дейді, ана пышақ ұстатпайтынбыз дейді. Бесінші жыл қандай болсын, осында осындай біз ана тереміз да әңгімелерін. Сол әңгімелерді кіріп отырамыз да, сол бір айдың ішінде ма, ол қанша уақытта сол кейін қарай мінез өзгере бастайды. Өзгере бастаған кезде анау келеді, қарасаң жаңа қораны тінтей бастайды, қарасаң есіктің алдында мәшинелерді барып ашып кәдімгі істей бастайды, я қарасаң айналып келеді, я қарасаң келесі аптада қарасаң бір пышақ іздеп жүреді. Енді оны не істейін деп жүрсің? Ой ана пәленше жүр, мен соны жарып тастамасам дейді да. Неге ол маған бүй дейді? Маған ала көзімен қарады, мен өлтіруім керек дейді да.
Сосын қой қой деп ондай кезде аңды ямаса байлап тастаймыз, көшеге шыға алмаймын. Міне осының бәрі сонда анау процестерден өткеннен кейін, сол жағдайдан, жанның күйінен өткеннен кейін, бірде-бір ол сауға бастайды, ананы ұмыта бастайды, бірде-бірде барып, енді барып, сосын ұяла бастайды да міне. Ең бірінші ұят деген нәрсе келсе, біз қуанамыз. О, ана ол қарай болса, мысалы қыз әйел адам болса, ол сенің алдын талтайып, кәдімгі путын ашып отыра береді. Ол қан ешқандай бір не жоқ та, енді сол қыпит қамсынып, етегін жапса, мен аңды жүремін ғой. Ұят келді ана өз қымсында, ана көз түсіп тұр ғой деп, ана көзің соны аңғыра бастайды да. Төс ашық тұрса, бірін дерлік төсін жаба бастайды. Мен ойлаймын, міне ақыл кірді деп. На ұят болмай, ойланды. Яғни ол ойдың басы ұяттан басталады екен да. Қазір мен қазақ халқым неге осыған? Мына осының бәрін біз жоғалтпаймыз. Бірінші, біз осының бәрін жоғалтып алдық қазір. Біз қазір дүниемен бағалаймыз. Енді біз неге керек? Біз қазір осы ұялатын жағдайға жетуіміз керек та, ұят деген нәрсені. Бірақ ол ұялатын жастар, мұны мас қазір ол жастарды ұялта алмайсың. Қан жеген. Қанда ана қызбалдар қазір көшеге артын ашып кәдімгі шашын жайып, ол ешқашан ұялмайды. Ол мода дейді, сән дейді. Әлем бәрі. Сен ана әншілерінде осы ана жұлдыздарында біз заманауи біз сахананың алдында неге біз қалай мына құйрығымызды көрсеттірмесақ жұрт қол соқпайды дейді. Оларды ұялта алмайсың, ұят деген айта алмайсың да мейлі қайсына болсын. Ана продюсерінен бастап оларда ұят деген өліп қалған. Бұл жерде неге біздерде санаулы ғана осы ел басқарушы осы мына мейлі ақын жазушы болсын халықты халыққа қуат беруге тән қазақ халқының арасында осындай кісілер бар. Яғни солар арқылы нұр шашады. Солар арқылы вай-фай сияқты ғой. Солар арқылы бірақ оларға қуат беру үшін олардың тегін ояту керек.